2030 жылға қарай шағын және орта бизнестің экономикадағы үлесі 2 есе өсуде. Соңғы бірнеше жыл ішінде өңірде кәсіпкерлік субъектілеріне жергілікті билік тарапынан қолдау көрсетіліп келеді. Далида орталығы жуырда ашылуы тиіс. Құрылысы былтыр басталған нысан мемлекеттен 2,2 миллиард теңгеге субсидия алған. Ақтөбеде 1 шілдеде жаңа аквапарк ашылмақ. Балалар мен ересектерге арналған демалыс орны юрты парк алаңында орналасқан. Құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. 1 шілде күні салтанатты түрде ашыламыз. Жұмыс 98%-ға дайын. Қауіпсіздік шаралары қатаң сақталған. Арнайы санаттағы адамдарға кіру тегін. Демалыс орны 600 адамға шақталды. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасына қатыстық. Ақтөбеде туристік ақпараттық орталық ашылды. Нысан қаламыздың бас даңғылында орналасқан. Ақтөбе визит орталығы тұрғындар мен қала қонақтарына тегін қызмет көрсетпек. Өңіріміздің көрікті жерлерін аралатып, мәдени шаралар, мейманханалар туралы бір терезе қағидасы арқылы қызмет көрсетеді. Мұнда 3 тілде ақпарат беретін мамандар бар. Енді туристік маршруттар жалпы жақындағына, жаз басталғалығына жүріп жатыр. Мамыр айынан бастап деп айтуға болады. Одан бері бізде 5-6 тур өтті, жалпы 5 тур өтті. Сонымен қатар тағы да ашық Ақтөбе осына өтетін іс-шаралар бар, фестивальдар бар деген сияқты. Соларды ұйымдастыру біздің мойнымызда жалпы. Туристер тегін жеткізіледі, ақпарат алады, жалпы мәлімет алады. Орталықта өлкеміздің тарихи жерлері, қаладағы мәдени кешендер мен демалыс орталықтары туралы ақпарат беріледі. Ғимараттың ішінде шетелдіктер үшін Қазақтың ұлттық қолөнерінен сыр шертетін бөлім бар. Мұнда киіз тоқу өнері, ұлттық бұйымдар мен ұлттық киімдер үлгісінен көрме ұйымдастырылған. Әрбір қонағымыз өзіміздің Қазақтың дәстүрімен, соның ішіндегі қолөнердің түрлерімен таныса алады, көре алады және осы жерде жасап жатқан шеберлеріміздің бұйымдарымен жасап, және әрбір шебердің белгілі бір өнер бағытындағы, мысалы киіз өнер болсын, тоқыма өнері болсын, алаша өнерінің қалай жасалу керек екен, бастапқы жұмыстан бастап белгілі бір бұйым жасалғанға дейін. Мақсат аймақ бойынша туризмді дамытып, шетелден келген қонақтарға өңіріміздің көрікті жерлерін таныстыру, оларға сапалы қызмет ету, су жаңа нысан өңіріміздің туризм саласын дамытудағы тың серпін болмақ. Жанар Датқызы, Юрий Шаповалов, Тәулік.